Чё там? Стив, жетіп қалдық па? Сен айтқан неге? Иә, Гуглдағы картамен келіп жатырық. Келе жатырық па? Әйтеуір қымбатқа сатып алдық қой тағы да. О, міне. О, үй үлкен екен ғой, ё-моё. Светтер жағылады екен. Қазір өшіріп қоя салайық. Иә, онда андай батарейка, ой, батарейка деген несі? Мына жақта да свет бар екен. Болады ғой енді бұл. Қымбатқа алдық қой. Жауып қояйын есікті. Мен екінші этажды қарап жүрмін. Жарайды, жарайды. Мен мына жақтарды қарап көрейінші бірінші. Так. Мынау не тағы? О, мусорный ящик. Жауып қояйық. Так. О, мына шкаф бар екен. Шкафты қарап. Ей, ей, Стив, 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 Стив. Ана жақта бір андай тұр. Қара, Стив. Келем қазір. Стив, келсейші өте, Стив. Не болды? Ей, мына жақта бір монстр тұрған еді ғой. Көзіңе көрінген жоқ. Білмеймін. Блин, жаман болды, ё-моё. Кәдімгідей бір жап-жасыл көк көмек бір монстр тұрды ғой көзі. Ей, көзі қиық қызыл да, и қолында тырнақтары ұзын. Ё-моё. Блин, көзіме шынымен де көрінген сияқты. Так, кеттік екінші этажды қарап жатқан ба едің сен? Иә. Кеттік екінші этажда не бар екен? Бір комнаталар бар екен. О, мына комната қандай? О, мына комната нормальный. Кеттік екінші комнатаны көрейік. Мына комната ше? О, компьютер бар екен. Ё-моё, компьютер деп па, телевизор. Бірақ неғып жақын қойылған екен, ей? Көзімізге андай болады, жарайды. Е, осымен түнде бір кино ма көретін шығармыз, е? Иә. Кеттік. Мына комнатаны көрейік. Мына комнатадан... Чего? Қараңғы комната? Кетті қойшы одан қайта. Бұл жақта да телевизор тұр ма? Блин. Кеттік мына жаққа қарай. Мына шкафты жауып қояйыншы. Қорқып кеттім ғой, ё-моё. Көк көмек. Очень ұзын бір, как будто бір андай Годзилла, ой, Годзилла деп, Кинг Конг сияқты бір нәрсе тұр ғой. Так, холодильниктің ішінде не бар екен? О, алма. Кішкене жеп алайын. Так. Жеп алын. Сен де жеп ал. Алма жеп ал. Ух, қорқып кеттім, ё-моё. Ана монстр деген әлі андай есіме кетпей жатыр. Блин. Жарайды, онда кеттік. Комнаталарымызды қарап, телевизордың ішінде не бар екенін көрейік. Иә, жаңбыр жауып жатыр. Блин. Бүкіл андай құртады ше, жарайды. Бәрібір көре берейік. Мына шкаф. Енді мына шкаф енді нормально. Тесігі көрініп тұр. Жоқ. Мынандай нормально ғой, короче. Бірақ ішінде ешқандай вешалка да дым жоқ. Әшейін шкаф. Онда отырып алайық та. Телевизордан кино көріп отырайық. Е, қандай кино көреміз? Ё-моё. Қандай дауыл болып жатыр, ә? Ондай тоқ ұрмай ма? Жоқ, бізге бәрібір ғой, көре береміз. Ужастик көрейікші. Ужастик? Қандай? Заклятие. Заклятие? Иә, сондай туралы. Мен оны көрмеппін. Жарайды, қойшы кәне. Ә, попкорн да жоқ екен, ә? Давай, қойсай. Ойбай. Қоя бер. Мен қазір мына жақтарды бүйтіп светтерді өшіріп қояйын мен, ә? Қоя берсін. Свет. Да, вот еще жаңбыр болып жатыр. О, бүй, қаштым, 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 қаштым. Ё-моё, қараңғы. Слишком қараңғы. Қандай көріп жатсың ба? Иә. Давай, басталды, көре берейік. Ойбай, ойбай, ё-моё, қорқынышты ғой мынау. Одан Блин, ұйықтайықшы. ой, өшір ананы. Ё-моё, өшір, өшір. Блин, слишком қорқынышты ғой. Өшірдің ба? Мен осы жақта ұйықтаймын. Сен осы жерде ұйықтайсың. Блин, мен мына комната вообще. Кеттік, светін қосып келейікші, мен қорқып жатырмын просто бағанағыдан кейін. Кеттік. Светін қосып. Ей, қаяқтасың, ей? Мен комнатаның светін қосайық. Просто қорқыныш. Қараңғы өшіріп қойғансың ба? Мен әлі кірмедім ба қатты. О, міне. Так, осыған жатайын мен. Ал сен кете бер, мен өзім жатам. Иә? Иә. Ей, өзім ұйықтаймын. Мынау не тағы? Стив, кім тағы? Блин, қарамай, қарамай. Мәссаған, жамылып алмайын. Блин, так, о, жоқ қой мынау. Мәссаған, мен көзіме көрініп. Ё-моё, не болып кетті мына аяқ? Сынып. Ё-моё, Стив, Стив қаяқта? Стив, Стив, Стив. Ояндың ба? Әлі жаңбыр тоқтамады. Мәссаған, білесің бе, блин, мен ұйықтап жатқан кезде алдымда бағана мен саған алдымда бағана көзіме көрінген сол шығып тұрды ғой. Қорқып кеттім. Ё-моё, қорқып тұрмын қазір. Ана жаққа бармаймын мен. Мына жаққа андай төсекті әкелсей, блин. Мен көріп андайымды әкелші, диванымды. Кеттік. Шкафта ұйықтайсың ба сен? Жоқ, кеттік, сен әкелейікші. Екеулеп көтеріп диванымды. Кеттік. Иә, қойсай. Иә. Осы жаққа жатамын. Сен ана жаққа жат. Тұрдым әйтеуір. Уф. Сен ше тұрдың ба? Иә, мен де. Мә, неге көзіме кеше көрініп кетті, бәле болды. Мен шаршап жатырмын әлі, сен ше? Мен де түнде тұрғыздың ғой сен де бір мені. Тұрғыздым ғой енді. Мына жақта біреу тұрды. Мен мына комнатаға кірмеймін. Комнатаны жауып тастау керек еді, жарайды. Ойбай, құлап кете жаздадым. Шкафтың арасында ешкім жоқ па? Ешкім жоқ. Кеттік. Так, холодильник ішінде алма ғана бар. Мен қарным ашып кетті менің. Алма жей бер. Алма жей бер, болмайды ғой, қарным тойдым ғой. Сен бар продукт алып келсей, мен үйге қарап тұрайын да. А? Ей, кеше мына люк тұрған ба еді мына жерде? Жоқ, ей. Ашылмай жатыр ғой мына. Люк ашылмай жатыр ғой. Ашылмай жатыр ғой. Инструмент бар ма еді сенде? Кешегі таяғың бар еді ғой. Таяқпен ұрып көрші. Мынаны ұрып көрші кәні. Ашылып жатыр ма? Жоқ, ашылмай жатыр. Блин, онда сен магазинге барған кезде инструменттерге де барса, андай отверткаларды алып келсей. Жарай ма, мен үйге қарап тұрам. Бара бер. Так, ауа. О, ауа райы рахат. Орманда тұрған бір жақсысы осы. Туалет жауып қоймаппын ғой айтпақшы. Кеттім анда. Кете бер. Алыста ғой бірақ, иә? Туалет. Ой, туалет деп қой, магазин. Жарайды, сен кете бер, мен кеттім болды. Үйді қарап шығайын. Так. Мына қойшы, мына комнатаға кірмеймін. Мына комната әрдайым есігі ашық тұрады екен. Қойшы. Бұған да кірмеймін. Мына жақта айтпақшы, телевизорда не болып жатыр екен? Осыны көру керек еді телевизорда. Так, телевизорда не болып жатыр екен? Көреміз. О, мына телевизорда мультиктер болып жатыр. Осы мультиктер ұнатамын өзі. О, қызық болып жатыр өзі ше. Өстіп көріп отырайын. Не, артынан бір дауыстар шығып жатыр ма? Жоқ, ештеңе жоқ. Жарайды, көріп отыра беремін. О, мына мультик қызық болып жатыр. Казмастер, аш есікті. Кім бұл? Стив. Стив? Сенсің ба? Стив, сен ба? Магазинге кеткен? Иә, мен. Қазір тоқта, есікті. О, продукт әкелдің ба? Иә, құлтап қойыпсың ғой есікті. Иә, құлтап қойдым. Кәні, берші кәні, не әкелдің? Бір тауық әкелдім. Және? Тауық еті. Бір пистолет. Арзан сатады екен. Не, пистолет? Иә, міне. Осы. Ё-моё. Оғы мынау. Палит. Мына тесікті әлі жаппағансың ба сен? Жапсай сен. Ремонтты жақсы жасайтын едің ғой болсай. Жабам. Айтпақшы, инструменттер әкелдің ба? Иә, әкелдім. Мынаны ашу керек, блин, жарайды. Мә, уже түн болып кетті ма? Бағана ғана таң атқан сияқты еді ғой, мәссаған. Кола әкелдім 2. Иә, иә. Инструмент әкелдім тағы да. Қандай? Мынау кирка сатады екен. О, кирка қанша тұрады екен? Арзан екен. Осы ауылдарда тұрған жақсы екен, ә? Арзан деген негізі. Уақыт өте тез өтеді екен. Мына жарықты қосып қойшы. Свет кетсе кететін шығар. О, айтпақшы, телевизорда сен ұнататын мультигің болды ғой. Білесің бе? Қандай мультик, айтыңызшы? Ана мультик ше? Бір Симпсоны деген мультик бар ғой, сол болды ғой, короче. Иә. Бітіп қалды уже. Қазір реклама болып жатыр, қойшы рекламаны деп. Еще мен камераны, короче, телевизордың үстіне қойып қойғансың ғой. Камераны. Еще мына жақта камера бар екен ғой, иә? Сол камера бар. Осы телевизорға қосуға болады екен. Иә. Короче, онда ұйықтайық онда. Ё-моё, қай жақтан дауыс шығып жатыр? Стив, тұр, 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 Стив. Не бар? Бір дауыстар шығып жатыр ғой. Қандай дауыстар? Білмеймін. Астыңғы этаждан кетіп көріп келейікші. Ё-моё, фонарик та жоқ, жарайды, светтерді жағу керек. Давай, барсай. Бірінші сен. Давай, кетіп көріп келейік. Так, бір жерлерден дауыстар шығып жатыр осы. Мынау астыда не? Ей, тоқта. Міне ашып қой. О, ашып қой мынау. О. Ё-моё. Ашық. Ё-моё. Мынау не тағы? Қанда. Сол адам басы. Түрме. Менің ойымша бұл бұрынғы тұрған адамдар сияқты. Төрт адамның басы ғой мынау? Е. Ё, мынау не тағы? О, мынау не? Ой, мына туалет қой мынау. Ойбай, ё-моё. Мен, ой, қаяққа шығып кеттім мен? Ох. Оба, шықтым. Бүйтсе, мына туалетке отқыңда шығады екенсің туалеттің астынан. Ё-моё. Бұл туалеттің астына жасырып қойған ба? Е, туалеттің. Сонда анау монстр туалеттің ішінен кіреді екен ғой біздің үйге. Менің ойымша, бұл шын сияқты. Бұл үйден қашу керек. Жақын маңда үйлер бар еді. Жақын маңда көршілер бар еді ма? Иә. Кеттік онда. Қашайық ол. Жақын маңда үйлер бар болса. Кеттік. Артынан келатсың ба? Қалмай келе бер. Қаштық. Ё-моё, мен артынан біреу жүгіріп келген сияқты. А, Стив, не болып жатыр, блин? Мен басым ауырып құлап қалдым. Мен де басым ауырып, басыммен құладым, ё-моё. Төбеде кім жүр? Білмеймін. Ей! О, жоқ.